Жуырда ғана іске қосылған Түркиядан алынған бұл жабдық фабрика өнімін екі есеге арттырып отыр. Жылына мұнда 1 миллион жұп жаздық және қыстық аяқ киім шығарылуда. Өндіріс орны бүгінде импортты алмастырып жатыр. Айта кетейік, жобаның жалпы құны 675 миллион теңгені құрайды. Мемлекеттік бағдарлама аясында 100 миллион теңге несие алынған. Жобаның бірінші желісі осыдан 3 жыл бұрын, соңғы желі биыл сәуір айында іске қосылды, дейді фабрика өкілдері. Кәсіпорын қазір 50 адамды жұмыспен қамтып отыр. 12 мың пар шығарамыз. Менің атымда бір семенада 6 мың пар шығарып жатырмыз. Сырымыз чисто итальянский, үстіне Турциядан алып кеп, осы жерде құйып жатырмыз. Шеберлер аяқ киімге қажетті шикізаттардың шет елдерден алынып жатқанын айтады. Болашақта елімізде өндірілетініне де сенім артады. Сонда тауарлар бағасы әлдеқайда арзандай түсіреді, дейді бизнес өкілдері. Мақпар Испаева, Константин Юсупов, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.